Әлеметтік желі ресми және бейресми ақпараттар алаңы. Сондықтан бар әлемнің назары шерге жүктелген жазбаларды екен жасырын емес. Блогтайм елді елең еткізге жаңалықты ең алдымен жеткізетін 21-ші ғасырдың ең жылдам репортерлеріне арналады. Болашақ бағдарламасы Қазақстанның білім саласындағы нәтижелі брендіне айналды. Еске түсірсек, еншімізді алып, тәуелсіз ел атанған қысылтаяң тұста кәсіби маман тапшылығы айтарлықтай сезілді. Аталған кезеңде елбасының болашақ халықаралық стипендиясы жобасы жаңғырудың негізіне айналды. Биыл бағдарлама мерейтойы болашаққа 25 жыл. Қазақстан Республикасы экономикасының нарықтық қатынастарға өту, халықаралық байланыстарды кеңейту жағдайында тиісті білімі бар кадрларға қатты қажеттілік пайда болды. Осыған орай жастарды шетелдердегі жетекші оқу орындарына оқуға жіберу ерекше өзектілікке айналып барады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев 1993 жыл. 25 жылдық статистиканы сөйлетсек, 1994-2004 жылдарда 785, 2005-2018 жылдарда 12429 стипендия тағайындалған. Олардың 3379-ы бакалавриат, 6598-ы магистратура, 87 клиникалық ординатура, 306 докторантура, 2053-ы тағылымдамадан өту бойынша берілген. Ал бүгінгі таңда оқуларын бітіріп келген 10405 маманның 2852 түлегі бакалавриат, 5402 түлегі магистратура, 136 түлегі аспирантура, интернатура және клиникалық ординатура, 133 түлегі докторантура және 1882 түлегі тағылымдама бағдарламалары бойынша стипендия иегері атанған. Түлектердің жалпы санының 53,2%, гуманитарлық 37,8%, инженерлік техникалық 7,3%, медициналық және 1,7%, шығармашылық мамандықтар бойынша білім алған. Озық ойлы жастарға жасалған жаңа мүмкіндікті мүлт жібермеген 13000 қазақстандық болашақ түлек атанды. Ширек ғасырда әлемнің 70 үздік университеттерінде білім алғандар бәсекеге қабілетті, зияткерлік деңгейі жоғары екенін дәлелдеп келеді. Ел дамуының негізгі қайнарына айналғандар түрлі салада саңлаққа айналған. Мысал келтірсек, бағдарлама арқылы білім алған кардиологтар жүрекке 33000 операция жасаған, емдеудің 1700 алгоритмімен халықаралық стандартын енгізген. Ал жас инженерлер энергетика саласында автоматты басқару жүйесін дамытып, ірі өндіріс нысандарында пайдаланатын мобильді роботтар мен гибридті алаң жасақтауда. Бағамдасақ, ел билігінде де біршама болашақтықтар бар екен. Осы және өзге де түлектердің басым бөлігі әлемнің мынадай мемлекеттерінде білім алыпты. Олардың ішінде 45,2% Ұлыбритания және Ирландияда, 25,3% ақ және Канада мемлекеттерінде, 14,5% Еуропада, ал 6,9% Азияда және 8,1% Ресей Федерациясында шамнан шырақ жағыпты. Білім биігіне ұмтылып, шетел асқан 270 студент біздің өңірдікі екен. Өзге аймақтармен салыстырғанда бұл тұрғыда түлектер көп емес, дегенмен өз саласында жетістікке жеткендер баршылық. Болашақтың бір топ қарлығаштары 3-ші мегаполисте бас қосып, күздің кешінде тәжірибе алмасты, кеңес берді, естеліктермен бөлісті. Соның бірі қалалық білім беру басқармасының басшысы Ағерке Абылайхан. Германияда білім алған білікті маман қазақстандық студенттер әркез қарым қабілетімен шетелдіктерді тамсандыратынын жасырмады. Жалпы енді мен өзім халықаралық білім саласында қызмет жасадым бірнеше жыл.
білім алғаннан кейінде. Жалпы мына халықаралық сарапшылар көбінесе мына қазақ жастарының бойындағы білімге деген құштарлық, қанында бар қасиет, сосын тілді сөйлегенде тазалық. Ағылшын тілін болсын, неміс тілін бөлін сөйлегенде, сендер дейді, жалпы қазақ жастары, бұл тазалықты, тілдің тазалығы қайдан шығып тұр, қандай да бір грамматикалық қате жібермейсіңдер, бір еркін меңгересіңдер тілді, сөйтіп таңданыстар болып жатты. Осы орайда жағымды жаңалықпен бөліссек, 25 жылдыққа тарту ретінде шетелдің өзге де оқу орындары 20 мың грант ұсынып отыр екен. 50 мемлекет 200 университеттен қазіргі бүгінгі International Education Fair дейді, соған 50 мемлекеттен астап 200 университеттер келіп жатыр. Олар өзімен бірге 20 мың грант келіп жатыр осы. Бізім оқушыларымызға, сосын магистранттарға бәріне. Жарнама өте көп. Жарнама Facebook, Instagram, қаз жас балдар әлеуметтік желімен көп қолдынады ғой. Емен жастырға айтайым, осы болашақтың Facebook-ның парашасын, Instagram парашасын жазылсаңыз, соқты бүкіл жаналықта жазылып отырады. Біз өз қолымызды кенші Шымкенттің түлегі болдың, бәріне біз тараттық информацияны. Таным көкжиегіңді кеңейту, ел танып білім бәсекесіне ұмтылу, азаматтық көзқарастың айрықшалығы, ғылыми білім орталықтарында алған білімдері. Елімізге жаңа технологияның енуі мен әлемдік қауымдастыққа халықаралық қатынас және интеграция орнатуда айтарлықтай септігін тигізуде. Ең бастысы, түлектер жаңашылдық есігін айқара ашқан мемлекет қолдауына алғысын білдіреді. Болашақ шынында да болашақтың бағдарламасы ма. 1993 жылы елбасы бастамасымен қолға алынған бағдарлама бүгінде шынында да өз жемісін бере бастады. Әртүрлі салаларда сол болашақтың түлектері өз еңбектерін, білімдерін көрсетіп келеді. Соның бірі Зульфия Темірбекқызы. Зульфия Темірбекқызы, қайырлы кеш. Екі күннен бері Шымқалада осы болашақтықтар бас қосып жатыр. Басты себебі не? Жалпы енді біз Шымкент қаласына тек қана болашақ бағдарламасының түлектерін басын қасып қоймай, одан бөлек осы әлемнің 30 елінен 96 университетті алып келіп отырмыз. Мақсатымыз осы өңірдің жастарының білім алу мүмкіндіктерін кеңейту. Осы көрменің шеңберінде біз сондай-ақ болашақ бағдарламасын 25 жылдығын өз түлектеріміздің арасында атап өтуді жоспарлап келіп отырмыз. Қазіргі таңда осы оңтүстік Қазақстан өңірінде 300-ге жоқ болашақ бағдарламасының түлегі жұмыс жасайды. Иә, осы 25 жыл ішінде 13 мыңнан аса стипендия таратылған болса, 10 мыңнан аса түлек қазіргі таңда ел экономика дамуына өзінің үлесін қосып отыр. Түлектердің 40% жаңағы нақты секторда жұмыс жасайды. Одан 30% осы гуманитарлық салада жұмыс жасайды. Медицинада жұмыс жасап жатқан азаматтарымыз бар, білім саласында жұмыс жасап жатқан азаматтарымыз. Жалпы осы болашақ бағдарламасының түлектерінің елге қосып жатқан үлесі зор деп білеміз қазіргі таңда. Шынында да статистика келтіріп кеттіңіз. 13 мың студент бітіріп келсе, 10 мыңы қазір елге оралды, иә. Болашаққа деген қызығушылық артып келеді. Сіздің басты шетелде оқуыңызға, шетелді таңдауыңызға не себеп? Әрине, қазіргі таңда біз енді бәсекелестік заман деп атаймыз. Ақпараттың күнделікті өзгеріп отқанына қарай әрбір кәсіби маман өзінің дағдыларын, машықтарын үнемі жаңғыртып, жаңартып отыру керек. Сондықтан шетелде білім алудың басты мақсаты біз осы жетік біліммен қатар осы ағылшын тілін, жаңағы басқа да шет тілдерін меңгеру мақсатымен барып келдік. Бұл шет тілінің мүмкіндігі, бұл әлем бойынша емін еркін осындай ынтымақтастықты орнатуға, осындай желілік байланыстарды кеңейтуге үлкен септігін тигізеді. Бүгінгі мына 25 жылдық мерейтойымызға орай қазіргі кезде біз осы қонақтарымызды бүгін өзіміздің түлектерімізбен бізге бірге таныстырып, бас қосуына мүмкіндік жасап отырмыз. Бүгінгі мынау мерейтойдың шеңберінде студенттеріміз өздері бітірген оқу орындарының профессорларымен жолыға алады. Одан бөлек өзінің саласында жаңа жобаларды осы шетелден келіп отқан университеттермен бірге жаңа жобаларды жүзеге асырса болады. Жалпы Түркістан өңірінде болашақ бағдарламасының түлектеріне деген сұраныс үлкен. Университеттер тарапынан да үлкен сұраныстар келіп түсіп отыр. Сондықтан осы экономиканың қай саласында маманға деген тапшылық болатын болса, біз сол тапшылықтың орнын толтыруға барынша тырысатын боламыз. Өзіңіз шетелде оқып келдіңіз, бәрін көрдіңіз. Шынында да екі елді көргеннен кейін бірден салыстыру пайда болады, иә? Ол жақтағы артықшылық не, бізде кемшін түсіп жатқан тұс қайсы?
Енді әрине біз енді ақшы елімен, біз Қазақстанның өте жас мемлекетпен сонау бірнеше жылдардан бері, ғасырлардан бері жұмыс жасап атқан елдермен енді салыстыруым әзір несі қисынсыз деп білем. Жалпы біздің экономикамызда адами капиталды дамытуға, жалпы осы жалпы ұлттық жаңағы өнімнің сапасын, жаңағы көлемін ұлғайту барысында жұмыс жасалып жатқан жұмыстар орасан мол деп білем. Сондықтан Қазақстанның әлі алатын биіктері әлі алда, осыған біз ойлаймыз, осы болашақ бағдарламасының түлектері өзінің үлесін қосады деп. Қазіргі таңда барлығының ойы пікірі болашақ ол білім беру саласында брендке айналған, иә? Жалпы сол болашақтықтардың ең басты қандай елге қосқан үлестерін атап айтар едіңіз? Енді әрине біз осы биылғы жылы болашақ бағдарламасын 25 жылдығына орай осы экономикалық тиімділігін зерттеу бойынша біршама жұмыс жасадық. Назарбаев университетінің бір топ ғалымдары және шетелден тартылған бір топ сарапшылар осы бір жыл бойы біздің бағдарламаның тиімділігін есептеп бағалады. Соның нәтижесінде қаржылай және қаржылық емес екі индикаторларды қарастырды. Қаржылық дегенде осы мысалы болашақ бағдарламасының әрбір түлегіне жұмсалған қаржы қаншалықты елге қайтымы бар, соны сол жағынан тұрғыдан қарастырды. Тек қана мысалы медицина саласын алып қаратын болсақ, біздің түлектеріміз осы осыданға дейін 33 мыңға жуық жаңағы кардиохирургтардың 33 мыңға жуық операцияны жасалған. Сондықтан осы 33 мың операцияның құнын шетелде құнын салыстыратын болса, ол миллион долларға дейін, миллион неге дейін барады екен. Сондықтан айналып келген кезде біз сол жасалған операциялардың өзінің шығын салыстырған кезде біздің болашақ бағдарламасының түлектерінің адами капитал, адами ресурстарының өмір ұзақтығына, денсаулық сапасын көтеруге, жалпы жас балалардың, нәрестелердің арасындағы жаңағы жүрек аурулары сияқты, талма аурулары сияқты сонда індеттердің жоюда, алдын алуда тигізіп жатқан үлестерін бәрін бағалап, жалпы осы экономикаға тигізіп жатқан тиімділігі мол деп есептеп, сондай қорытынды жасап берді бізге. Сондықтан енді болашақ түлектері тек қана экономикалық тұрғыда, қаржылай тұрғыда табыс әкеліп қана қоймайды, олар одан бөлек мүлдем жаңа мәдениет, жаңа көзқарас, жаңа әдіс тәсілдерді әкеліп, инновациялық әдіс тәсілдерді әкеліп, әр қайсы өзінің жұмыс жасап жатқан өндірісінде, өзінің ұйымында осы ілгерілеу үшін жасалып жатқан шаралардың ішінде өзін белсенді қатысып жатыр деп сондай тұжырымға келді. Сол болашақтық атанған 13 мың студенттің арасында өзіңіз де барсыз, білім алдыңыз, шетел астыңыз. Содан не ұттыңыз, керісінше неден ұтылдыңыз, сондай бір өкініштер де бар ма? Ұтылдым деп айта алмаймын. Меніңше мен ұттым деп ойлаймын, өйткені ол жерде мен енді Дюк университетінде оқыдым дедім, мемлекеттік саясат бағытында оқыдық. Ол жерде біз түрлі жаңағы зерттеу тәсілдерін қарастырдық. Одан бөлек аналитикалық біз нелерімізді, қабілет қасиеттерімізді, құзыреттерімізді арттырдық. Қазіргі таңда егер біз бұған дейін тек қана мемлекеттік тұрғыда ғана қарайтын болсақ, ол шетелде топ университетінде оқыған кезде олар әлемдік үздік, біздің экономикамызға лайық, тура келетін елдердің жаңа тәжірибелерін зерттете келе, жалпы тиімді іске асыратын методикаларды бізге енгізуді үйретті. Сондықтан ол жерде көбінде мен айтам, біз студенттер ол жерде аналитикалық өзінің зерттеу, зерделеу машықтарын дамытады, халықаралық тұрғыдан қарайды, глобальды түрде қарауды үйренеді. Ол шетелде оқығанның өте үлкен бір пайдасы сода деп білемін. Одан кейін шынында да қазір болашаққа пен шетел ассам деген студенттердің қызығушылығы күннен күнге артып келеді деп айтуға толық негіз бар. Соның бірі жаңағы әлеуметтік желіде немесе басқа да орындарда сізден сұрап қалай түсем деп жататындар бар ма? Ондай қызығушылық талапкерлерге қандай ақыл кеңес айтасыз? Әрине қазіргі таңда бізде болашақ бағдарламасы бойынша 5 санатымыз бар әрекеттегі. Олар қазір жалпы біз білеміз, нарықта жас жаңағы оқу көрсеткіштері жоғары,
шет тілін білетін, бірақ жеткіліксіз, еңбек өтілі жеткіліксіз азаматтар өте көп, шетелде оқыс келеді. Сондықтан осы санаттағы азаматтарға біз арнайы зерттеу-зерделеу жасай келе, былтырғы жылдан бастап жалпы конкурс деген арнайы санатты енгіздік. Бұл санаттың негізгі талабы жаңағы дипломның орта балы 3-3 GPA болу керек, және де IELTS жаңағы несі сертификатының көрсеткіші 6-5 болу керек. Осындай азаматтар емін-еркін қалаған мамандығы бойынша, қалаған елін таңдай келіп, біздің конкурсқа емін-еркін қатыса алады. Қазіргі кезде біз онлайн режимінде бүкіл әлеуметтік желілер бойынша біз осындай онлайн режимінде бірден бір қайсыбір келіп түскен сұраққа бірден жауап беруге сондай нелерімізді системаларымызды қазір қосып жатырмыз, жүйелерді. Ашық пікір, шынайы көзқарасыңызға алғыс білдіреміз. Болашақ бағдарламасы мен болашақтың негізін қалаймын десеңіз, сізге егер де осы тақырып жөнінде ақпараттар қажет болса, міндетті түрде аталған бағдарламаның ресми әлеуметтік желідегі парақшаларынан толыққанды ақпарат ала аласыздар. Блоктаймен келесі санда талқыға түсетін тақырып сіздің пікіріңіз болуы мүмкін. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастырамыз. Ендеше онлайн болыңыз, желіде жүздесейік.